сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біздің сіздермен қарайтын тақырыбымыз ол қимақтар қимақтар яғни жалпы біз сіздермен қазір қарап жатырмыз қай уақыттарда тоғызыншы ғасыр мен он бірінші ғасырдағы мемлекеттер туралы қарап жатырмыз бұл мемлекеттерге в основном жатады нелер оғыздар мен қимақтар яғни бүгін қарайтын тақырыбымыз қимақтар қимақтар тоғызыншы ғасырдың соңы мен он бірінші ғасырдың басында жалпы ә, қимақ мемлекеті болып құрылған мемлекет болғанмен жетінші ғасырдың басында олар ә, моңғолияның солтүстік батысын мекен еткен тайпалық одақтардың бірі болған яғни олар ә, сол кезеңдерден бастап қимақ ретінде өмір сүрген екен ал жеті жүз және де сегіз жүзінші сегіз жүз жылдар аралығында ә, ұйғырлардан жалпы ығысқан қимақтар батыс алтай тарбағатай алакөл аумақтарына келіп қоныстанады екен бұл қимақтар туралы негізгі бізде жазған парсы тарихшысы гардизи гардизи қимақтар туралы зерттеген және де ол қимақтардың жеті тайпадан тұратындығын айтқан екен енді жалпы Ә, бізде ә, бұл қимақтар енді біз моңғолияның солтүстік батысында мекен етті деп айттық қой иә кейіннен алтай тарбағатай алакөл аумақтарына қоныстанды дедік ал қазақстанның именно солтүстік шығыс бөлігінде және де орталық бөлігінде ә, сол бөліктерді алып жатқан екен қазақстанда солтүстік шығыс және де орталық бөлікті ал астанасы имақ екінші сынысы карантия жалпы әл идрисидің картасында берілген қимақтардың астанасы ол бізде карантия екен яғни осы кісінің картасында ә, карантия көрсетілген екен Карантия көрсетілген әлі дере так келесі Қимақтар. жалпы қағанаттарды өтіп жатқан кезде біз тоқтала кеттік олардың билеуші титулы не дедік қаған дедік қаған және де осы қағаннан екі саты төмен тұратын адам ол ябғу деп атады. ябғу деген жалпы «жабғу» деген сөзге ұқсайды біз «жабғу» дегенді жаңа ә, не туралы айттық байланысты сіздермен оғыздарда өткен кезде оғыздардың билеуші титулын айтқан болатынбыз және де бұл қағаннан кейін жалпы екі саты төмен тұрады ябғу және де Жеке тайпа көсемдерін шат түрік деп атайды екен Шат түрік, шат түрік деп атаған енді қимақтардың негізгі шаруашылығына келейік жалпы мынандай ә, сөз бар махмұд қашқаридің ә, шаруалар өз мырзаларының малын бақты қысқа шамасына қарай қой жылқы сиыр етін сүрлеп алды дейді яғни бұл нені білдіреді бұл қимақтардың мал шаруашылығымен айналысқандығының дәлелі екен мал шаруашылығы яғни негізгі шаруашылығы сонымен қандай мал шаруашылығы соның ішінде жылқы қой сиыр ә, малдарын жақсы қолданған екен енді қимақ мемлекетінің негізгі құлдырау себебіне келетін болсақ ә, жалпы өзінің ішіндегі қайшылық негізгі таққа талас деген сияқты әртүрлі ауызбіршіліктің болмауы сол қайшылықтың әсерінен ә, сырттан шапқыншылықтар жасайды және де сол сыртқы қайшылықтардың әсерінен де қимақтар біржолата құлдырайды екен яғни 11 бірінші ғасырда қимақ мемлекеті толықтай тарих сахнасынан жойылып кетті